Ақтөбелік полицейлер жаңа форма кейді. Бұл жолы тәртіп сақшыларының киімдері бұрынғыдай классикалық емес, спорттық үлгіге көбірек ұқсайды. Форманы әзірлеу кезінде полиция қызметкерлері үшін барынша ыңғайлы жағдай қарастырылған. Жаңа киімге көшуге байланысты полиция департаментінің бастығы Абай Жүсіптің қатысуымен жеке құрамның сап түзеу салтанаты өтті. Соңғы 10 жылда жаңарған киім үлгісі ыңғайлылығымен ерекше көзге түседі. Формадағы жетон, эмблема, жұлдыз және кокардалар тоқма маталарға ауыстырылған. Әрі формада жарық шағылыстыратын элементтерге ерекше көңіл бөлінген. Бұл жолдағы қауіпсіздік деңгейін арттырады дейді департамент бастығы. Полиция қызметкерлерінің Ақтөбе өңірі бойынша мына жерде бұрынғы шеврондарлы міне полиция департаменті Ақтөбе облысы деп белгіленген айтып өткенде міне бұрынғыдай темір үлгідегі погондар жоқ барлық мына кокардаларымыз олар да ауысты материалды неге үлгіге және барлық мынау жазылған полиция дегені бар сосын мынау жолағының барлығы түнде қызметкерлердің тұрған анықтау мақсатында түнде жанып өтеді. Сап түзеу кезінде басшылық қызметкерлердің саптық дайындығы да пысықталды. Мына термопритерлері бар, осы жерден төленіп, айыппұл штрафы болсын, сәйкесінше осы жерден сразу чектер берілетін болады. Қазіргі таңда халыққа ыңғайлы болу мақсатында, сол ары-бері жүрмейтіндей, жаңағы біреуді тексеретін болса, автокөліктері, ұрлық автокөліктері бар, криминалды автокөліктері бар, адамның іздеу фактылары бар, базалары бар, соның барлығы осы планшетте орнатылған. Бүгінде патрульдік полиция қызметкерлері 100% арнайы киіммен жабдықталған. Алдағы уақытта полицияның өзге де бөлімдері жаңа формаға көшеді. Райгүл Еншібай, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.